Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей алдымен аңдатпаға назар салайық. Теміртаулықтар ойқы-шойқы көлік жолдарына гүл шоқтарын қойды. Қала белсенділерінің бұл тосын әрекеті нені көздейді? Сәлден кейін. Сириялық азаматқа тұрмысқа шыққан Сандуғаш Раисова туған жерінен сайғақ құрлы сая таппай жүр. Бүгін дүниежүзілік авиация және ғарышкерлер күні. Дәл осы күні тұңғыш рет адамзат баласы ғарышқа аттанды. 55 жылдық тарихы бар космонавтика саласы аймағымыздың тарихына қалай жазылды. Сәлден соң. Теміртаулық көлік жүргізушілері жөндеу көрмеген жолдарды ретке келтірудің шешімін тапты. Ойдым-ойдым жолдардың әлегінен шаршаған қала тұрғындары шұңқырларға гүл шоқтарын отырғызған. Автомобиль жолдарына көрік берген өсімдіктер мен жол тауқыметін тартқан белсенділер туралы келесі бейне сюжетте. Она даже года не пролежала, она все смыла. Вопрос, из какого материала делается этот асфальт? Теміртаудағы орталық көшелерінің көлік жүретін жолдар дәл мынадай гүлдермен көмкерілгеніне бірнеше күн ғана болса да, көпшіліктің көңілінен шыққан қаладағы көлік жүргізушілер осымен екінші мәрте жолдағы шұңқырларға пластиктен жасалған гүлдер орнатуды әдетке айналдырыпты. Яшар Багиров бұл бастамаға еріксіз барып отырғандықтарын айтады. Белсенді көлік жолдарының ойқы-шойқы болғанына наразы көлік жүргізушісі көктем келе сала жасанды гүлдерді асфальттың кедір бұрына отырғызған. Мына жолдарда мезі болып біттік. Зауыттың шығаратын материалдар осыншалықты шыққа бола ма? Қазіргі жолдардың сиқы мынау. Жол азабын тартқандар осылайша билікте отырған шенділердің назарын шұңқырларға аудартпақ болыпты. Сөздерінше дәл осы жолдардың кесірінен көлік жөндеу орталықтарына баруға мәжбүр екен. Айыппұлды да салықты да халықпен бірге төлейміз деген қала белсенділері жаңадан салынған жолдың сын көтермейтініне алаңдаулы. Тұрғындардың бас көтеріп жасаған ісін шенділер естіді ме? Аяқ астынан жиын өткізген жауаптылар мердігерлер ісіне бейжай қарағанын мойындап отыр. Мамыр айында шұңқырларды бітеуді қолға аламыз деген олар бұл жөндеу жұмыстарына 123 миллион теңге жұмсамақ. Келісімшартқа сәйкес жөндеу жасалатын жолдар бақылауға алынды. Мердігерлермен салу уақыты белгіленді. Асфальт зауыттары өз жұмысына кіріскен кезде бұл талаптардың барлығы орындалатын болады. Жолдардағы гүлдер Металлург пен Республика даңғылында пайда болды. Көлік жүргізушілері енді тиісті жөндеу жұмыстары жүргізілмесе, қала үлкен гүлбаққа айналуы мүмкін деп тарасты. Нұрлат Қонысбай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сандуғаш Раисова сириялық азамат Ясер Ализалдинге тұрмысқа шыққан. Бүгінде отбасымен елге қайтып келгенімен босқындар мәртебесін алмағандықтан сотқа жүгінуге мәжбүр болды. Жания Қарағанды қаласында тұрып жатыр. Сандуғаш Қазақстан азаматы болып саналады. Ал құқық қорғаушылар отбасына босқындар мәртебесін бермей отыр. Отбасының қорғаушысы Алексей Качкаров істі қайта қарауға сотқа арыз түсірді. Ясер Ализалдиннің отбасы Сириядан Қарағандыға көшіп келгелі бір жылдай болған. Ал Сандуғаш Раисова Ясерге 1997 жылы тұрмысқа шыққан. Өздерінің 5 баласы бар. Үлкен баласы кәмелеттік жасқа толған, кішісі 5 жаста. Сирия мемлекеті топтасқан террористермен соғысып, жан-жақтан жаулаушылар бомбалай бастағанда, олар Сандуғаштың туған жеріне қайтып келген. Басқа қалаларда беріпті, сирийстер келіпті осы жақта, басқа қалаларда беріпті, только осы Қарағандыда бермей жатыр. Міне осы жүргенімізге уже бір жылға тақап қалды. Енді хотя бы бір жылға бере тұрсын осы беріні статисын. Егер де соғыс бітсе қайтамыз. Абырайым негізі қайтқым келмейді, мен осы жақта қалғым келеді негізі. Өз елімде, өз отанымда қалғым келеді. Сириялық отбасы туысқандармен бірге Қазыбек би аудандық сотына жүгініп арыз шағымдары тыңдалды. Жанұяның Қазақстанға уақытша келген мерзімі бітіп барады. Енді шағымданушы күйеуі мен балаларын соғыс өрті тұтанған жерге қайта жіберуден қауіптенеді. Бұл отбасы онда қайтып барса террористердің ортасына да түсу мүмкін. Ал енді террорист жақтан кірсек, террорист біз енді олар тоже тағы да бізді баламды да жолдасымды да соғыс қалып кетеді. Ал енді қызымды білмеймін не істейтінін. Қызымды да мен де, өйткені олар террористтерді шетел адамын жақсы көре қоймайды.
жақсы көрмейді. Бірден екіншіден мен өзім еще олар мені қазақтың қыз деп айтпайды, олар орыстың қыздар дейді. Олар енді орысты көп жақсы көре қоймайды терелистер. Сондықтан мен өзіме де қорқып отырмын. Я не хочу свою сестру обратно отправлять. Мен сіңілімді соғыстың ортасына қайта жібергім келмейді. Енді соғыстың ортасына шеттей балалармен қайтадан қалай жіберем? Обал емес пе? Қазақстан заңында балалар анасымен қалады, ал олардың төлқұжатында Сирияның азаматы деп көрсетілген. Келесі қиындық Сирияның елшілігі тек Мәскеуде орналасқан. Енді сол елшіліктен Қазақстан азаматтығына ауыстыру қажет. Бұл құжаттарсыз балалар елімізде ешкім емес. Сотта сириялық отбасының құқын Алексей Качкаров қорғайды. Ясер шетелдің азаматы болғандықтан нотариустер оған сенім хат бере алмайды. Сондықтан қорғаушыға да сенім хатсыз жұмыс істеуге тура келеді. Сондай ақ сотта аудармашы да болмаған. Енді бір жанұяның тағдырын қарағандылық сот шешпек. Жаңабек Нарев, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл аймағымызда 500 шақырымнан астам жол жөнделеді. Ол үшін қазынадан 38 миллиард теңге бөлініп отыр. Қомақты қаржы тиімді жұмсалу үшін мамандарға жүктілер жауапкершілік өте зор. Облыс әкімдігінде өткен кезекті аппарат жиынында облыс әкімі жауапты сала басшыларына сапаға мән беруді тапсырды. Көктем келіп, қар еріген сәтте жолдардың ой-шұңқыры көбейіп, жүргізушілер үшін тақтайдай тегіс жол арман болып қалады. Қала ішіндегі және қала аралық маңызды бағыттағы тас жолдардың ойдым-ойдым болуы сапасы жүргізілген жол құрылысының айғағы. Ал биыл тағы да аймағымызда 500 шақырымнан астам автокөлік жолдары жөндеу көрмек. Сапасы жағынан заманауи технологиялар арқылы тексеріледі, дейді жауаптылар. Бөкетов көшесінен Приканальный көшесіне дейін автокөлік жол құрылысына 500 миллион теңге қаржы жұмсалмақ. Жалпы Қарағандыда орташа жол жөндеу жұмыстарына биыл 2 миллиард теңге қаржы кетеді деп жоспарлануда. Қарағанды облысының транспорттық инфрақұрылымын дамыту мақсатында ағымдағы жылы жалпы қолданыстағы 510 шақырымға жуық жол жөндеуден өтеді деп күтілуде. Тұтастай алғанда 231 шақырымы республикалық, 219 шақырымы облыстық. Маңыздылығы бар жолдар және мақсатты трансфераттар бойынша аудандар мен қалаларда 32 шақырым жол жөндеуден өтеді. Жол жөндеу жұмыстары кезінде 2000 адам жаңа жұмыс орнымен қамтылатын болады. Қалыпқа келтірілетін жолдардың 230 шақырымы республикалық маңызы бар бағыттарға жатады. Бұл жұмыстарға 30 миллиардтан астам қаржы бөлінуде. Қазіргі таңда Анар Теміртау тас жолындағы 4 учаскенің 93 шақырымы жөнделуде. 3 учаскенің жұмысы ағымдағы жылы аяқталып, пайдаланылуға беріледі. Батпақ Баймырза бағыты бойынша ретке келтіріліп жатқан жолдардың құрылысы 2017 жылдың басында бітеді деп жоспарланып отыр. 2016 жылы 30 миллиардтан астам бюджет қаржысының игерілуі жоспарда бар. Оның ішінде жолдардың қайта қалпына келтіруіне 26,74 миллиард, күрделі жөндеуге 1,866 миллиард, орташа жөндеу жұмыстарына 1,197 миллиард теңге қаржы бөлінеді. Осылайша мамандар жыл сайын бір жолдың бетін жамай бермей, сапалы жол салуға көшеміз деп сендіріп отыр. Ол үшін ғылыми зерттеу институттары мен құрылыс жөндеу жұмыстарын жүргізуге жаңа технологияларды енгізу жағы қарастырылып жатыр. Ал қалыпқа келтіру кезінде кейбір жолдарға қазақстандық құрылыс қоспа өнімдерін қолдануда жоспарлануда. Катионды қоспаны битуммен араластыру тас материалдардың бірігіп берік болуына кепіл болады, дейді басшылық өкілдері. Қазандықтан балқыта құюда сапа жағын арттырады деп күтілуде. Облыс басшылығы болса жөндеу жұмыстары кезінде аймақта шығарылған материалдарды қолдану досынды. Жолды жөндеу жұмыстары кезінде өз аймағымызда шығарылған материалдарды пайдалануды ұсынамын. Әрбір жұмсалып жатқан теңгенің тиімділігі әрі сапалылығы болуы қажет. Жиынды қорытындылаған аймақ басшысы жауапты мамандарға жол жөндеу жұмыстары оң нәтижесін беру үшін бар күш жігерді салуды жүктеді. Сондай ақ облыс әкімі жоғарғы сапаға қол жеткізу үшін немқұрайдылық танытпау қажеттігін де назарда ұстауды ескертті. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзіліске кезек береміз, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін.
Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Нұра ауданына жаңа басшы тағайындалды. Ауданның бұрынғы әкімі Құдайберген Бексұлтанов Қарағанды қалалық мәслихатының депутаты болып сайлануына байланысты лауазымнан босатылды. Оның орнына бұған дейін Ақтоғай ауданының әкімі болған 60 жастағы Ниханбай Омарханов келді. Ниханбай Омархановтың екі жоғары білімі бар. Зеленоград ауыл шаруашылығы институты мен Қарағанды мемлекеттік техникалық университетін бітірген. Мамандығы бойынша инженер-электрик, экономист. 20 жылдан астам Қарқаралы ауданында ауыл шаруашылығы саласы бойынша түрлі қызметтер атқарды. Қарқаралы аудан әкімінің орынбасары аудан әкімі болды. Қарағанды облысы ауыл шаруашылығы басқармасының бастығы, агроконсалтинг акционерлік қоғамы басқармасының бастығы болып қызмет атқарды. 2013 жылдың маусымынан Ақтоғай ауданының әкімі болды. Мемлекеттік қызметкер ерен еңбегі үшін медалімен марапатталған. Облыс басшысының бірінші орынбасары көлік жолдарымен қала тазалығын қатаң сынға алды. Қала әкімшілігінің атқарушы билігін сынаған Асылбек Дүйсебаев қысқы және көктемгі кезеңде негізгі және екінші деңгейлі автокөлік жолдарының жағдайын қанағаттанарлық деп санамады. Рұқсатсыз үйілген қоқыстар да назардан тыс қалған жоқ. Жауаптылар бір айдың ішінде шаһарды қоқыстан тазалаймыз деп уәде берді. Жиын барысында Асылбек Дүйсебаевтың сынға алған мәселелері көп болды. Жауыр болған көлік жолдарынан бөлек көшедегі жарық шамдары, қоқыс жәшіктеріне арналған алаңдар, жылу құбырлары тіпті ауыл тазалықтары да айтылды. Ең басты мәселе қаламызда рұқсатсыз үйілген қоқыстардың көбейіп бара жатқандығы да тілге тиек болды. Аталмыш сала бойынша жетекшілік ететін Арман Жұмекеновке қатаң сөгіс жариялады. Сондай-ақ жол тазалық жұмыстары мен оны жөндеуге және қажетті техникаларды алуға бюджеттен сәйкесінше қаражат бөлінетіндігін айтты. Әсіресе қаламызда тазалық жағдайы өте нашар, көшелер жетіп артылады, тіпті билбордтар мен көше жарықтандыруларда талапқа сай келмейді, барлығы да жаға ұстатарлық жағдайда, қоқыс жәшіктері тұратын алаңдарда сын көтермейді. Ал қала отырыста айтылған тағы бір жайт, алдағы мереке күндері қаланың безендірілу жұмыстары сөз болды. Жалпы қалалық бекілген жоспар бойынша мыңға жуық безендіру элементтері орнатылмақ. Қаланың негізгі орталық көшелері мереке күндеріне сай әртүрлі сипатта безендіріледі. Тұтастай алғанда қаладағы барлық мекемелерде алдын ала бекітілген жоспар бойынша жүргізіледі. Барлығы да бақылауда. Алдын ала мақұлданған шаралар мереке күндері үлкен концерттерге ұласатын болады. Қала әкімшілігінде өткен жиын соңында Асылбек Дүйсебаев шаһар басшылығы мен облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және энергетика басқармасына, жолаушыларды тасымалдау және көлік жолдары басқармасының басшылығына кентте тазалық жұмыстарын жүргізуге 2 апта уақыт берді. Ал бір ай ішінде рұқсат етілмеген қоқыстарды толықтай тазартуды тапсырды. Сондай-ақ қаладағы көлік жолдарының жөндеу жұмыстары туралы тапсырмалар берілді. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін 12 сәуір дүниежүзілік авиация және ғарышкерлер күні. Дәл осы күні тұңғыш рет Юрий Гагарин көкке көтеріліп, ғарышты бағындырудың даңғыл жолын салып берді. Одан кейін қаншама ғарышкер оның ізімен өз соқпағын салды. Қарағанды облысы ғарышкерлердің көктегі саяхатынан соң табаны жиі тиетін жерге айналды. 1961 жылдың 12 сәуір адамзат тарихында аса үлкен жаңалықтардың бірі орын алды. Юрий Гагарин Восток ғарыш кемесімен алғаш рет жер орбитасына 108 минуттық саяхат жасап, ғарышты игерудің даңғыл жолын салып берген еді. Қарағандылықтардың да бұл датаны тойлауға толық құқықтары бар. Себебі кеншілер аймағы аспанға аттанған ғарышкерлерді өз жерінде құшақ жайып қарсы алған. Кенді өлкеге табан тірегендердің арасында тұңғыш әйел ғарышкер Валентина Черешкова да бар. 1963 жылдың 19 маусымда жерге қонған маман қаламыздағы Чайка қонақ үйіне тұрақтаған көрінеді. Алғашында келушілер үйі деп аталған демалыс орны кейіннен Чайка деген атауға ие болыпты. Себеп Валентина Черешкованы жанындағылар солай атаған екен. Тіпті ғарышкер өзінің 70 жылдық мерейтойында кеншілер қаласына келіп, мұндағы тарихи өлкетану мұражайында болыпты. Ол кісінің 70 жылдық мерейтойына тарихи өлкетану музейі көрме ашқан. Сол уақытта ол кісі Қарағандыға келген кезде біздің қорымыздағы, музей қорындағы фотосуреттерді көріп өте таң қалған, себебі ол кісінің өзінде ондай фотосуреттер болмаған екен. Облыстық тарихи өлкетану мұражайында бүгінде ғарыш залы жұмыс жасайды. Мұнда қойылған жәдігерлер бұл салаға қызығушылық танытқандардың көмегімен жиналыпты. Әсіресе Қазақтан шыққан тұңғыш ғарышкер Талғат Әубәкіровтің суреттері көптеп жиналған екен. Қаламызда ғарышкерлердің құрметіне арналған көшелер мен мүсіндер де бар. Солардың бірі шаһарымыздағы Юрий Гагарин алаңындағы аталған ғарышкерге арналған мүсін. Космонавтика саласының 50 жылдығына байланысты жасалған композицияның биіктігі 40 метрді құрайды. Бүгінде бұл жер тұрғындардың жиі демалатын орнына айналды. Аталған күннің аймағымыз үшін қаншалықты маңызды екенін білу үшін қарағандылықтардың пікіріне құлақ түрген едік.
Енді ғарышкеріміз бәрі осында қонды ғой. Осы біздің Қарағандыны екінші үйлері ғой олар. Космонавтар күні это Қарағандының үлкен мерекесі болып есептеледі. Осы Қарағандыдан көптеген космонавтар бар. Біз енді бұл күнді өзіміз керемет атап тойламасақ та, бірақ ғарышкерлер күні екенін білеміз. Қарағандының ғарыш алаңы деп аталуы тегін емес. Себебі мұнда әлемнің әр түкпірінен белгілі ғарышкерлермен қатар ғалымдарды ат басын тіреген кенді өлке қашанда өзінің қонақжайлылығымен танылған. Нұрлат Қонысбай, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде полиция қызметкерлерінің қатары жаңа тәртіп сақшыларымен толықты. Полиция құрамына кіру үшін 40 қызметкер ант қабылдаса 9-ына лейтенанттық шен берілді. Сондай-ақ бүгін қоғам қауіпсіздігін бақылаушылар қыстық киімнен жаздық киім үлгісіне ауысуына байланысты салтанатты шеруде сап түзеді. Бүгінгі күн Айдана Аманжан үшін есте сақталар күндердің бірі. Себебі полиция сапына қосылу үшін басшылық алдында салтанат түрде ант берді. Қоғам тәртібін сақтауды мақсатын айналдырған ол бұл салаға әкесінің тілегімен келгенін айтады. Полиция сапында қызмет етіп зейнеткер атанған әкесінің аманатын арқалаған бойжеткен бұл қызмет нәзік жандылардың да қолынан келетіндігін айтады. Қиынға соқпайды, шыдаймыз бәріне. Ант бергенсін, осы жолды таңдағансын, бүкіл адал өтуге қорғауға бәрін шыдауға тиістіміз. Қыстық киімнен жазық киім үлгісіне ауысқан полиция қызметкерлері олардың қатарына енген әріптестерімен бірге сап түзеп салтанатты шеруге қатысты. Шара барысында 9 тәртіп сақшысына алғашқы атақ полиция лейтенант шені берілді. Құрметті марапатты облыстық ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров табыстады. Енді бүгін мен ойлаймын, осы погон бұл жас қызметкерлердің мәңгілік есінде қалады деп және оларға тілейтінім өмірінде бақыт, мынау қоғамдық тәртіпті қылмыспен күрескенде ойдағыдай болып алдарына ақ жол тілеймін. Шараның көркін қыздыру үшін шеру алаңында жедел қимылдайтын арнайы жасақты өз өнерлерін көрсетті. Талабы мен қоғам қауіпсіздігін сақтауға ант бергендер мен алғашқы атақтарына қол жеткізгендер алдағы уақытта әртүрлі салалар бойынша қоғам тыныштығын сақтайтын болады. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Заңсыз сақталған қаруды тапсырған азаматтарға ақшалай сыйақы беру жалғасып келеді. Қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында 15 сәуірден бастап қару сатып алу акциясы жүргізіледі. Өзінде заңсыз сақталған атыс қаруын, оқ дәріні және жарылғыш заттарды ақшалай сыйақыға тапсыруға ниет білдірген азамат қалалық, аудандық ішкі істер органдарының кез келгеніне арыз бере алады. Онда тапсырылатын қару жарақ заттарының атауын, қарудың маркасын, калибрін, нөмірін, оқ дәрінің санын және оларды сатып алған жерін көрсетеді. Азамат ішкі істер органына телефонмен немесе басқа да электрондық байланыс құралдарын пайдалана отырып хабар беруге мүмкіндігі бар. Тапсырылған атыс қаруы, оқ дәрі мен жарылғыш заттар үшін азаматтарға сыйақы белгілеу туралы мәселелерді комиссия арқылы шешеді. Бекітілген ереже бойынша айлық есептік көрсеткіште сыйақы тағайындалынады. Әрбір тапсырылған ойық ұңғылы атыс қару үшін азаматтар 40 пен 100 айлық есептік көрсеткіш сыйақы алады. Әрбір тапсырылған тегіс ұңғылы атыс қару үшін 30 айлық есептік көрсеткіш сыйақы алады. Әрбір тапсырылған травматикалық қару үшін 10 айлық есептік көрсеткіш сыйақы алады. Әрбір тапсырылған жарылғыш заттар үшін 7 айлық есептік көрсеткіштер сыйақы алады. Сәуірдің 23-і бүкіл әлемдік кітап және авторлық құқық күні. Осынау атаулы күнге орай Жайық Бектұров атындағы кітапхана бір апта бойы түрлі іс-шаралар өткізбек. Бүгін кітапхана оқырман жастарының қатысуымен орталық алаңдар мен әрі сауда орындарында флешмоб ұйымдастырды. Қазіргі таңда артық білім кітапта екендігін жастар қауымы ескере бермейді. Көпшілігі ғаламтор мен әлеуметтік желіге сүйенеді. Бота жастар шақырады аттапталық, көпшілікті кітап оқуға насихаттайды. Ақерке Шалабаева Қарағанды техникалық колледжіне келген. Мұнда жастар музыка ырғағымен би билеп, кітап жайындағы ұрандарды айтты. Кітап білім бұлағы дегенде біз кітапсыз өмір сүре алмаймыз, сондықтан да әрбір адам кітапты оқи білу керек, сондықтан да әрбір адам кітап оқу үшін біз осындай шараларға қатысып отырмыз. Биыл кітапханада мерейтойлар жылы. Атап айтқанда Бектұров атындағы кітапханаға 40
кітапхана жанындағы Бота интеллектуал жастар клубына 20 жыл толып отыр. Сонымен қатар апталық аясында тәуелсіздіктің 25, облысымыздың 80, алғаш ұлттық демократиялық алашорда үкіметін құрған Әлихан Бөкейханның 150 жылдығына да мерекелік шаралар белгіленген. Апталықтың аясында кітапханада және кітапханадан тыс жерлерде түрлі акциялар, тұсаукесерлер, кездесу кештері, кітап көрмелері және кинофильм көрсетілімдері болады. Мақсаты бұл көпшілікті және жастарды кітап оқуға тарту, кітапхана, рухани қазына орталығы кітапхана насихаттау. Кітап апталығы сәуірдің 12-19 аралығында ұйымдастырылады. Акция барысында жастардың интеллектуалдығын арттыруға арналған түрлі шаралар жоспарланған. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Шахарымызда қазақ күресінен Сарыарқа алыбы атты қалалық турнир жалауын көтерді. Жарыста 30 балуан әртүрлі салмақ дәрежесі бойынша кім мықтыны анықтады. Жарыста жеңіс тұғырынан көрінгендер облыстық Сарыарқа барысы турниріне жолдама алды. Шахарымызда өткен Сарыарқа алыбы додасында қазақ күресінің мықтылары жиналып, облыстық турнирге жолдаманы сарапқа салды. Солардың қатарында спорт шеберлігіне үміткер аталмыш жарыста 90 келі салмақ дәрежесінде белдескен Еркеулан Батталов та бар. Ол қазақ күресімен 10 жылдан бері жаттығып жүргенін айтып өтті. Еркеулан осы уақытқа дейін облыстық, республикалық жарыстарда биіктен көрініп те үлгерген. Қазақ күресі ұлттық спорт болғаннан кейін, әрбір қазақ осыны білген дұрыс деп ойлаймын. Қазақ күресін. Қазақ күресінен облыстық, республикалық және аудандық жарыстарда жүлдегер бірінші орын алып жүрдік. Жыл сайын өтетін жарыстардың барлығына қатысамын. Ересектер арасында өткен ашық турнирде оғландар 8 салмақ дәрежесінде белдесті. Қалалық болып өткен додада 30 күрес шебер өнер көрсетті. Осы Сарыарқа алыбы турнирінен оза шыққандар облыстық Сарыарқа барысында белдеседі. Облысымызда республикалық деңгейде, әлемдік деңгейде дамытудамыз, насихаттаудамыз қазақ күресін. Қарағанды облысының қазақ күресінің балуандары жақсы жетістіктері бар, әлем чемпионы бар, Азия чемпиондары бар, Қазақстан біріншінің жеңімпаздары бар. Жас барыс турнирі өтеді жыл сайын. Осы Орал қаласында өткен бізде Қарағанды облысының балуандары 9 медаль. Еленді. 8 салмақ дәрежесінде өткен іріктеу жарысы мәресіне жетіп, әр салмақтан жеңіс тұғырынан көрінген 2 балуан облыстық турнирге өтті. Енді олар Сарыарқа барысы додасына белдеседі. Ол жарыстан биіктен көрінген 2 балуан республикалық Қазақстан барысында белдесіп, шахарымыздың намысын қорғайды. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, 1-ші Қараған телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жанды жаңалықтармен жүздескенше.